Найзағайлы сәлем. Бүгінгі видеода мен ешкім түсіндіре алмаған оғаш оқиғалардың видеоға түсіп қалған сәттерін көрсететін боламын. Видео басталмай тұрып арнаға жазылып, осы видеоға лайк басуды ұмытпаңыздар. Ендеше біз бастаймыз. Бірінші видеомызға жер үйдің қауіпсіздігі үшін қойылған жасырын камераға құс түсіп қалған. Оның несі таңғаларлық деп ойлап отырған шығарсыз. Дәл камераның алдына келгенде бұл құс қанатын қақпай-ақ ауада қалықтап тұрады. Видео әлеуметтік желіде танымалдылыққа ие болды және сырын ешкімде аша алған жоқ. Бұл видео су астында түсірілген. Камераға әлдебір құпия зат түсіп қалған. Сырты құрылғыға немесе роботқа ұқсағанымен қимыл қозғалысы жанды тіршілік иесіне ұқсас. Кезекті видеоға назар аударыңыз. Көліктің ішінде жолды түсіріп келе жатқан адамдар тылсым бір дүниенің қастарынан көз ілеспес жылдамдықпен өтіп кеткенін байқап қалады. Біреулер мұны флеш деп ойлайды, ал менің ойымша бұл сапалы жасалған монтаж. Кезекті видео ғаламторда аса қатты танымал емес, дегенмен сіздерге көрсетуді жөн деп санадым. Мотоциклшы бір мезетте өздігінен жоқ болып кетеді. Бұл видеода жерге салынған әдемі өрнек көрсетілген. Дегенмен дронмен түсірілмесе, жергілікті тұрғындардың өзі де мұны біраз жылдар бойы байқамаған және көбісі мұны НЛО-ның істегеніне сенімді. Осы видеодағы көлікті көріп, оның неге жартылай ауада қалқып тұрғанына таңғалып тұрмын. ...2009 жылы түсірілген видеодағы көлік трансформерге айналып кетті. Достар, осымен видеоның соңына да келдік. Егер видео ұнаса лайк басып, арнаға жазылуды ұмытпаңыздар. Келесі найзағайлы видеоларымызда жолыққанша.